Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Студияда Мирам Гүлсалқынбаева. Хабарымыздан көретіндеріңіз. Әскери оқу-жаттығу кезінде жараланған сержанттың оң жақ қолының білегі ампутацияланды. Қарабас оқу орталығының әскери қызметкері жағдайы жайлы жаңалықтарымыздан көріңіздер. Қарағандылық жеткіншектердің 16 қабатты тұрғын үйдің төбесінде емін-еркін жүруіне кім тосқауыл қоя алады? Бойында адреналин ойнаған жастар бұның қауіпті екенін білеме. Асфальт үстіндегі драйв 20-ға жуық кәсіпқой автожүргізушілері шеберліктері мен темір тұлпарларының шыдамдылығын сынға салды. Қарабас оқу орталығының әскери қызметкері атыс полигонында тазалық жұмыстарын атқару барысында жараланды. Кіші сержант пластмассадан жасалған белгісіз затты жерден суырып алмақ болғанда жарылыс орын алған. Зардап шегушіге Абай қаласында алғашқы хирургиялық емдеу шаралары жасалып, оң жақ қолының білегі ампутацияланды. Одан кейінде жағдай ауыр болғандықтан науқас облыстық медицина орталығының жансақтау бөліміне жеткізілді. Әскери қызметкердің қолы мен көзіне облыстық медицина орталығының мамандары бірнеше ота жасаған. Қазіргі уақытта дәрігерлер оның жағдайын қалыпты деп бағалап отыр. Зардап шегуші есін жиып, хирургиялық бөлімге ауысқан. Наша клиника да обследовали. Біздің клиникада денсаулығын тағы бір мәрте тексеріп шықтық. Көзі мен бетіне қосымша хирургиялық емдеу шараларын жасадық. Отадан кейін науқас жансақтау бөлімінде болды. Қазір оның халі ауыр, қалыпты жағдайда десе де болады. 30 жастағы Асан Сенбаулының өзі де қандай қару жарылғанын болжай алмай отыр. 13 жылдық еңбек өтілі бар тәжірибелі маман қасқағым сәтте орын алған оқиғадан аман қалғанына шүкірлік етуде. Неге екенін білмеймін нақты. Гранатомет қаруының оғы секілді. Ол ұзақ қашықтыққа шығады және жарылады. Біздің өзімізде қару болмайды. Ал кіші сержант келісім шарт бойынша қызмет еткен ұлттық ұланның өкілдері оқиғаның мән-жайы мен себебі қызметтік тексерістен кейін ғана белгілі болатынын айтады. Алдын ала болжам бойынша жарылған заттың граната емес екендігі анық. Бүгінгі таңда зардап шегушіге және оның отбасына барлық көмек көрсетіліп жатыр, дейді әскери бөлімнің командирі. Оны анық біз не екенін айта алмаймыз, қазір тергеу жүргізуде, тергеудің қорытындысы бойынша белгілі болады. Қазіргі таңда қылмыстық кодекстің 42-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Жаңағы 42-ші бап жарылғыш заттар мен абайсызда қолдану статьясы бабы. Әскери бөлім басшылығы оқу-жаттығу алаңында жылына 2 мәрте жоспарлы түрде тазалық жұмыстары жүргізілетінін айтады. Одан бөлек полигонда атыс болғаннан кейін міндетті түрде оқ дәрі қалдықтары жинастырылады екен. Сол себепті де жарылғыш заттың қайдан пайда болғаны түсініксіз дейді. Алмас Мұсабеков, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда бір топ жеткіншек 16 қабатты тұрғын үйдің төбесіне шығып, жұрттың зәресін алды. Жергілікті тұрғындар мұндай оқиғалардың жаз басталысымен күрт көбейгенін айтады. Ал пәтер иелері кооперативінің өкілдері қолымыз байлаулы дейді. Өйткені төбеге шығатын есіктерге темір құлып салғанымен оларды жұлып алады екен. Бұл сенбі күні ай тұтылғанда жазылған видео. Табиғаттың ерекше құбылысын жақыннан көргісі келген бе әйтеуір жеткіншектер зәулім үйдің төбесіне бірақ шыққан. Қорқыныштысы шатырда жайбарақат серуен дейтін жастарды тұрғындарда жиі көретін болған. Бірінші подъездің өмірі 16-шы этажда кір шаға шығатын не, өмірі соны сындыратта и кір шаға шығатын балылар. Сказали, что все закрывается, проверяется, но на самом деле это делается, не делается, контролируется, нет, я не могу сказать. Төрт бірдей зәулім үйге бас көз болып отырған кооператив қызметкерлері үш айдың ішінде тастай бекітілген төбе есіктерінің 5 рет жұлынғанын айтады. Тәртіп сақшыларынан кешкі уақытта жиналатын жастарды қадағалауды сұрасады. Учаскелік инспектордың түрін әлі көрмедік деп ашулы. Мен мысалы учаскелік инспекторын бірде бір рет көрмедім. Биік үйлерді қадағалайтын учаскелік инспекторы бар. Мен тәулік бойы бұл үйді күзете алмаймын ғой. Биік тұрғын үйдің төбесіне шығатын жеткіншектердің жеке тұлғасын анықтауда қиынға соғады, дейді пәтер иелер кооперативінің өкілдері. Себебі мұндағы қойылған бейнекамера жазбаларын тек полиция қызметкерлерінің рұқсатымен көруге болады екен. Сондықтан жауаптылар халықтан шатырда жүретін жастарды ұялы телефонға түсірмей, тәртіп сақшыларының қолына түсіруге көмектесуді сұрайды.
Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бизнесті дамыту үшін ең қолайлы жағдай Жаңарқа ауданында жасалған. Ал Балқаш қаласында аталмыш жұмыс ақсаңдап тұр. Бұл көрсеткіштер бизнесті жүргізудің жеңілдігі рейтингісінің қорытындысы бойынша анықталды. Кезекті аппараттық жиынында облыс әкімі Ерлан Қошановқа іскерлік ахуалды жақсартуға бағытталған шаралардың атқарылуы баяндалды. Ұлттық экономика министрлігінің жыл сайынғы рейтингі Қазақстандағы бизнестің ашықтығы және қарқынды жүргізілуін анықтайды. Өткен жылғы министрліктің бағалауымен Қарағанды аймағы ең төменгі 13-ші орынға түсіп кеткен болатын. Бұл көрсеткішті жақсарту үшін облыстағы қалалар мен аудандарды есепке алатын бизнесті жүргізудің жеңілдігі бойынша өз рейтингісі пайда болды. Ағымдағы жылдың мамыр айында аймақ басшысы Ерлан Қошанов іскерлік басқармаға ауқымды талдау жүргізуді тапсырған болатын. Мамыр айында біз бұл жобаның пилотын өзіңізге таныстырған болатынбыз. Сол уақыттан бері облыстың қалалары мен аудандарына арналған арнайы рейтинг жасадық. Рейтингті толықтырып 13 көрсеткіш енгіздік. Жалпы рейтинг нәтижелері бойынша Қарағанды, Жаңарқа мен Шет аудандары алғашқы үштіктің қатарына ілікті. Аталмыш деректерге сәйкес Жаңарқа ауданында бизнесті жүргізу үшін ең жақсы жағдайлар жасалынған. Қауіпті аймақта Сәтбаев, Жезқазған және Теміртау қалалар тұрса, ең төменгі деңгейде Қаражал мен Ақтоғай аудандары орналасқан. Ал көрсеткіші тіптен төмен Балқаш қаласы болып шықты. Ерлан Қошанов жоғарғы әлеуеті бар қалалардың бірінде мұндай төмен көрсеткіш әкімнің әлсіз жұмысының белгісі екен атап өтті. Сондай-ақ Сәтбаев қаласының әкімі де сын қашырады. Ерлан Жақанұлы рейтингтегі төмен көрсеткіш шағын және орта бизнесті қолдаудың болмауына байланысты екенін тілге тиек етті және аталмыш сұраққа қайта оралатынын да жеткізді. Қыркүйек айында тағы осы мәселеге ораламыз. Оған дейін жіті бақылауда ұстаңыздар. Барлығын дұрыс тексеріп, әкімдердің қалай жұмыс жасап жатқандарын, қаншалықты жүзеге асыруын, бұл сұрақты қалай шешіп жатқандарын бәрін қадағалаңыздар. Облыс әкімі кәсіпкерлік басқармасына аталмыш бағытта жұмыс жасауды жалғастыруын, сондай қауіпті аймақта орналасқан қалалар мен аудандардың көрсеткіштерін мұқият қадағалауды тапсырды. Ажырқын Сейсен, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда салауатты әдет марафоны бастау алды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының қолдауымен ұйымдастырылған шара жыл соңына дейін жалғасатын болады. Акцияның басты мақсаты жергілікті бұқара арасында салауатты өмір салтын қалыптастыру болып табылады. Орталық саябақта өткізілген марафонға қаламыздың белсенді жастары қатысты. Акция аясында келген көрермендер ырғақта әуенгелесіп, түрлі спорттық билер биледі. Оларға би билеу жағынан зумба спорт клубы мен спортика және профит фитнес клубтарының мамандары көмектесті. Атап өту керек, бұл акцияны Қарағанды облысының денсаулық сақтау басқармасы салауатты өмір салты орталығы ТВКЗ-4 жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен бірігіп өткізіп отыр. Сегодня было открытие акции челленджа. Міне бүгін салауатты әдет марафоны бастау алды. Бұл шараның басты мақсаты тұрғындар арасында салауатты өмір салтын қалыптастыру болып табылады. Барлық қарағандылықтарды осы марафонға қатысуға шақырамын. Сонымен қатар салауатты өмір салтын ұстануға кеңес беремін. Акция аясында ақхалаттылар орталық саябақта тегін дәрігерлік қызмет түрлерін ұсынды. Ол жерде қала тұрғындары қан қысымдарын өлшетіп, дәрігерлерден тегін кеңес те алып жатты. Осындай акцияға тап болған бұқара халық дәрігерлерге алғысын жеткізді. Я не ожидала, если честно слово. Я думала, что этого не будет, но и поэтому приятно удивлена. Мне нравится тоже. И узнаешь, во-первых, о себе побольше немножко, что надо. И обслуживание очень. Девочки очень приветливые, хорошие. Мне нравится очень. Мне очень понравилась сегодняшняя акция. Я думаю, все прошло очень хорошо. Мне бы хотелось, чтобы такие акции проводились как можно чаще, потому что это очень полезно и интересно для всех. Я бүгінгі акцияны, да, бүгінгі мысалы, салауат өмір салты туралы көп акциялар өте екен осындай. Жалпы бұл акция ұнады. Салауатты өмір салты атты неге акцияға қатысып жатырмын. Осындай көптеген акцияларының бола бергенін қалаймын. Денсаулық сақтау басқармасының мамандары салауатты әдет марафоны бір күндік еместігін айтады.
бұл шара жыл соңына дейін жалғасатын болады. Тіпті әр апта сайын халық көп жиналатын орындарда білікті жаттықтырушылардың қатысуымен түрлі спорттық жаттығулар өткізіліп тұратын көрінеді. Бүгін біз салауатты әдет марафонын бастадық. Бұл шара жыл соңына дейін жалғасатын болады. Сондай-ақ тұрғындар назарын аудару мақсатында қаламыздың үш жерінде апта сайын екі рет жаттықтырушылар түрлі спорттық шаралар өткізетін болады. Барлық қарағандылықтарды салауатты әдет марафонына қатысуға шақырамын. Марафон аясында мамандар келген көрерменнің арасынан 5 адамды таңдап алып байқау жариялады. Бұл байқау салауатты өмір деп аталады. Онда әр қатысушы күніне 2 литр су ішіп, және бір күнде 10,000 метр қашықтық жүру, және тағы да басқа байқау шарттарын орындауы тиіс. Әр атқарылған тапсырмаларды қатысушылар өздерінің әлеуметтік желідегі парақшаларында жариялап отыру керектігі айтылған. Бұл сайыс 1 айға созылатын болады. Кім жеңімпаз болатынын тамыз айының соңында білетін боламыз. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші арнада телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мені ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Бір жасқа қараған шағында Қарағанды сұрыптау стансасындағы ішкі істер бөлімінің басшысы полиция полковнигі Рүстем Әбеуов өмірден озды. Рүстем Серікұлы 1966 жылы 22 қыркүйекте Шет ауданы Мойынты стансасында дүниеге келген. Ішкі істер органдарындағы қызметін Жаңарқа стансасындағы желілік милиция пункті қылмысын іздестіру жедел уәкілінен бастайды. 1984-1986 жылдары КСРО әскери қатарында болып, Бағлан провинциясында өзінің әскери борышын өтейді. Ауған соғысының ардагері ретінде Қызыл Жұлдыз орденімен және басқа көптеген медальдармен марапатталған. Содан кейін Алматы орта арнаулы милиция мектебін және Ұлттық қауіпсіздік комитеті Қарағанды жоғары мектебін заңгер мамандығы бойынша тәмамдайды. Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігінің үздік қызметкері Рүстем Серікұлы қамшының сабындай қысқа өмірінде елеулі еңбегімен ерекшеленіп, құзырлы ұйым саласында өзінің өшпес ізін қалдырды. Марқұмды 31 шілде күні сағат 9:00-де өзінің туған жері Мойынты стансасында ақтық сапарға шығарып салады. Бірінші Қарағанды телеарнасының ұжымы азаматтың жақындары мен туыстарының қайғыларына ортақтасып көңіл айтады. Асфальт үстіндегі драйв. Демалыс күндері Қарағанды мен Астана қалаларынан келген 20-ға жуық кәсіпқой авто жүргізушілері шеберліктерімен темір тұлпарларының шыдамдылығын сынға салды. Шаһарымызда спорттық көліктер жарысы осымен 8-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып келеді. Қала әкімдігінің қолдауымен өткен ерекше дода елорданың 20 жылдығына орайластырылған. Гүрілдеген қозғалтқыш, жүйткіген көлік, көтерілген шантозан. Бұл спорт көліктерінің жылдамдығы мен жүргізушілерін шеберлігі сынға түскен жимхана тәртібімен өткен Заруба 2018 жарысы. Қарағанды мен елордасы Астана қалаларынан келген 20-ға жуық кәсіпқой көлік жүргізушілердің сүйікті демалысы. Қаз қатар тізілген көліктер тұяғымен жер тарпып, ауыздығымен алысқан арғымақтарды көз алдына әкеледі. Ал оларды қамшылайтын шабандоздар, яғни жүргізушілер, тізгін орнына рөл ұстап, төрешілер көңілінен шығу үшін барын салды. Мәселен, мына япондық көліктің сағаттық жылдамдығы 100 километрге көтерілу үшін 4 секунд кетеді. 600 атқышына есептелген бұл темір тұлпардың ең жоғарғы жылдамдығы 320 километр сағат. Негізінен спорт көлігі Toyota Supra деп аталады, бірақ есі Ласточка деп атап кеткен. Аталмыш жарысқа қатысып жүргеніне 13 жыл болыпты.
Жыл сайын өткізілетін жарысқа Гарун Шамхалов бұйылда қатысуда. Бәйгеге түскендерін арасындағы ен тәжірибесі молы, өніріміздің намысын қорғаған осы Гарун. Содан бері алдына жан салмайтын, мықты авто жүргізуші ретінде танылып жүр. Хас шебер республикалық және халықаралық жарыстардың бірнеше дүркін жүлдегері атанған. Кәсіби көлік жүргізумен осымен 15 жыл қатарынан айналысып келемін. Жарыс болған соң жеңіліспен жеңіс қатар жүреді. Бүгін тек драйв алу үшін қатысамын. Бұрын кәсіпқой көлік жүргізушілердің қатары аз болса, қазір спорттың бұл түріне деген қызығушылық артып келеді. Жеңіс тұғырынан көрінгісі келіп, ережеге сай кедергілерді соқпай өтуге тырысып жүрген қатысушылар күннің ыстығына қарамастан өнерлеріне тәнті етті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, іс-шараның мақсаты Қазақстанда автоспортты көпшілік арасында кеңінен таныту, кез келген жол жағдайда көлікті қауіпсіз басқарып, шеберліктерін жетілдіруге дағдыларын қалыптастыруға үндеу. Биылғы жарыс Астана қаласының 20 жылдығына арналып отыр. Және жарысқа түсушілер қатары жыл санап артып келеді. Олардың арасында түрлі бәйгеде көрініп, жүлдегер атанғандар да бар. Біздің мақсатымыз осы автоспорт түрін халық арасында кеңінен танытып, қызығушылықтарын арттыру. Әсіресе жастар қауымын өзімізге қарай тарту, көшеде қатты жылдамдықпен жүйткіп тұрғындарға қолайсыздық танытқанша арнайы алаңға келіп жүргізсін. Мұндай жер әрі қауіпсіз, әрі ешкімге зиян келмейді. Жымхана тәртібімен өткен жарыс осымен 8-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Тағы бір кезекті автобәйге 42 айында өтеді деп жоспарлануда. Жарыс соңында женімпаздар мен жүлдегерлер демеушіліктер тарапынан ұсынылған сертификаттар және сыйлықтармен марапатталды. Ажырқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахтер футбол клубы сырт алаңда да жеңіске қол жеткіз алмады. Ел біріншілігі аясында павлодарлық Ертіспен кездесу өткізген кеншілер командасы ойынды тең есеппен аяқтады. Атап өту керек, Николай Костовтың басшылығымен арқа жігіттері екі ойын өткізіп, қос кездесуді де тең есеппен аяқтады. Ел біріншілігінің 20-шы турында павлодарлық Ертіс өз алаңында қарағандылық Шахтер командасымен кездесу өткізді. Ойынның бірінші бөлімінде қос команда аса белсенділік таныта алмады. Салдарынан бірінші 45 минутта есеп ашылмады. Ал екінші ойын бөлігінде алаң иелері басымдылық танытып есеп ашты. Алайда кеншілер командасының ойыншысы Дамир Қояшевич көп ұзамай алаң иелерінің мысын су сепкендей басып есепті теңестірді. Кездесу соңына дейін қанша мүмкіндік болса да қос команда ұтымды пайдалана алмады. Ойын соңына дейін таблодағы бірде бір есебі сол күйі сақталып қалды. Жігіттер кездесуді жақсы бастап алғаш болып есепті ашқан еді. Бірақ олар уақыт өте келе қателіктерге бой алдырды. Бұл қателіктерді қонақтар ұтымды пайдаланып есепті теңестіріп кетті. Осы қателіктер бойынша алдағы уақытта жұмыстар жасайтын боламыз. Бұл ойын менің көңілімнен шықты. Себеп алғашқы кезде біз ұтылып жатқан едік. Бірақ жігіттер ұтымды сәтті тауып есепті теңестіре білді. Жалпы ойын тартысты өтті, жігіттерге рахмет. Осы ойыннан соң Шахтер футбол клубы 18 ұпай еншілеп турнирлік кестеде 10-шы орынға орналасты. Жерлестеріміздің келесі кездесуі 4-ші тамызда өз алаңдарында өтетін болады. Арқа жігіттерінің бұл жолғы қарсыласы алматылық Қайрат командасы. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге тарымыз осы. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.